Қостанайдағы жанармай бекеттерінде АИ-80 маркалы бензин таусылуға жақын. Қазір облыста осы мұнай өнімінің бір аптаға ғана жететін қоры қалды. Тапшылық салдарынан оның бағасы шарықтап кетуі мүмкін деген қауесет бар. Себебі бензинді көрші Ресейден тасымалдау екі есе қымбатқа түсетіні белгілі. Алайда елімізде АИ-80-нің 1 литр құнын 89 теңгеден асырмау туралы шектеу қойылды. Облысқа 42 айында энергетика министрлігінен АИ-80 маркалы 1500 тонна бензинге тапсырыс берілсе де, ол әзірге толық көлемде жеткізілген жоқ. Сол кезде министрлік 500 тонна АИ-80 бензинін бөлді, ал қазан айында қажетті 1250 тоннаның 200 тоннасы жеткізілу керектін, бірақ операторлар ақшасын төлесе де, аталған көлемдегі жанар жағармайды толықтай алмаған, ал қарашада облысқа 1571 тонна АИ-80 бензині қажет. Қазір Гелиос пен Қазмұнайгаз операторларынан өзге еліміздің басқа өңірлеріне аталған маркалы бензинді жеткізу мүмкін болмай отыр.